Бангкоктағы лаңкестік құрбандардың арасында Қазақстан азаматтары жоқ, деп хабарлайды еліміздің сыртқы істер министрлігі. Ведомство Таиландтағы отандастарымызға қала орталығына бармауға кеңес беріп отыр. Естеріңізге салсақ, Таиланд астанасында әскерлік және туристік орталықта болған жарылыс салдарынан 22 адам қаза тауып, 123-і жараланған. Бұл туралы елдің билік өкілдері мәлімдеп отыр. Олардың арасында қытайлық, филиппиндік, малайзиялықтар бар. Әзірге жарылысты ешқандай топ мойнына алған жоқ. Тай әскерлерінің сөзінше, шабуыл елдің оңтүстігіндегі радикалдардың әрекетіне ұқсамай, әзірге бомбаның қолдан жасалғаны анықталған. Оқиға болған жерде тергеушілер жұмыс істеуде. Ал осыдан бірнеше сағат бұрын Бангкокта тағы бір жарылғыш зат іске қосылған. Алайда ол дүмпуден ешкім зардап шеккен жоқ. Бомба судың астында жарылған.